Аргентинада ер адам 2 жыл бойы әйелі мен ұлын торға қамап ұстаған. Жаға ұстарлық жағдай Мар-дель-Плата қаласында болды. Тергеу барысында 66 жастағы отағасының оларды үй жануарлары қорегімен тамақтандырып келгені белгілі болды. Прокуратура мәліметтері бойынша қас күнемнің жақын маңайда тағы 2 баласы тұрған екен. Алайда әкесінен қорыққан олар бұл жағдай туралы ешкімге тіс жармаған. Алдын ала мәлімет бойынша қамауда отырған әйел мен оның баласы жүйке жүйесі ауруымен ауырған. Ер адам бұл әрекетке не үшін барғанын түсіндіруден бас тартып отыр. Алдағы уақытта ол психиатриялық тексеруден өтуі тиіс.